жанайдар мусин атындағы көкшетау жоғарғы қазақ педагогикалық колледжі филология бөлімінің үшінші курс студенті ақмағамбетова ақниет боламын сәлеметсіңдер ме оқушылар мұна суреттерге қарап бүгінгі тақырыбымызды болжап көрейік сен дұрыс таптың бүгінгі өтетін тақырыбымыз конгресс кітапханасы оқу мақсаты тыңдалған мәтіннің мазмұнын түсіну детальді ақпаратты анықтау оқылым және тыңдалым материалдары бойынша негізгі ойды білдіретін сөйлемдерді іріктей отырып жинақы мәтін жазу бірінші тапсырма мәтінді түсініп оқы мазмұнын айт мәтін бойынша хронологиялық кесте құрастыр берілген дескриптор мәтінді оқиды бір ұпай мазмұнын айтады бір ұпай кесте құрайды бір ұпай барлығы үш ұпайды құрайды уақытыңды тиімді пайдалан іске сәт Жарайсын, енді бір бірімізді жетістік баспалдағы арқылы бағалап өтейік қатесіз бір екі қате үш төрт қате екінші тапсырмаға көз жүгіртейік үстеулерді қатыстырып берілген деректерді қайта жазыңдар бірінші сөйлем конгресс кітапханасындағы кітап, кітап сақталған сөрелердің ұзындығы 850 шақырым кітапханадағы жалпы ресурс қоры 130 миллионнан астам карта мен коллекциясы 4 бүтін 8 миллион берілген дескриптор түсінеді бір ұпай деректі қайта жазады бір ұпай барлығы екі ұпайды құрайды Әске сәт уақытыңды тиімді пайдалан Жарайсын, енді бір бірімізді смайлдер әдісі арқылы бағалап өтейік өте жақсы жақсы орташа үшінші тапсырмаға керейік. берілген нақыл сөздердің орфографиялық және пунктуациялық қателерін дүзет. берілген дискриптор зер салады бір пай қателерді дүзетеді бір пай барлығы екі пайды құрайды уақыт саны шектеулі іске сат уақытыңды тиімді пайдалан бәрекелді жарайсың енді бір бірімізді бағдар шамады сарқылы бағалап көрейік қызыл түс орташа сары түс жақсы жасыл түс өте жақсы бүгінгі сабағымыз ақтық мәреге жетті үй тапсырмасын күнделігіне жазып ал өзің білетін әйгілі кітапхана туралы мәтін жаз тақырып бойынша жуан және жініске сұрақтар әдісі арқылы сұрақтар құрастыр ендігі кезекте тазалық рефлексиясын орындайық шабадан әрі қарай менің керегіме жарайды ет тартқыш алған ақпаратты өңдеймін себет барлық ақпаратты тастаймын сабақ аяқталды сау болыңыздар